Nurike, mina Türk dünyasının summitin başlangıcına da sanaulu gündür kaldı. Onun sırtında mina ülkenin jobalarınızın varlığına keşi üç günlük svetin, mina gazdın berilmey kalıwına baylanıstı. Jaŋa özgerisler varlığı engizilip jatkan bolar. Osı jönünde negizi jaŋa jılga deyin kala akımı gazbin kala tolık kamtılat deyip edi. Onu orındadıñızdır mı? Kazgı tanda men sizge aytıp öteyin 2023 jılı Türkistan kalası boyunca Türkistan bizde 7 nisan boyunca kuruluş montajdağı jumıstar jürgizgen. Onun içinde biriw bizdiñ magistraldık jüyemiz. Üçinchi kezeñdegi magistral jüyesi üçinchi kezeñ. Ol mınaw ne jaqtan Turan Boltego adamından bastap nege Агресс Түркістанға дейін құрылыс монтаждау жұмыстар жүргізген. Және де 6 нысан бойынша 2023 жылы бұл енді қысқаша айтқанда ПГБ 1, ПГБ 4, ПГБ 2-3, ПГБ 4-5, ПГБ 6-7-8, ПГБ 9-10-11 бойынша 2023 жылы құрылыс монтаждау жұмыстар толық жүргізіліп, қазіргі таңда тұрғындар толық 100% сол істелген жобалар бойынша тұрғындар 100% газ қосуға мүмкіншіліктері бар. Себеп қазір 2014 жылдан бастап бірінші бәрімізге мәлім бірінші анау Агресс Қазтрансгаз акционерлік қоғамының тарапынан Агресс Түркістан деген біздің мекемеміздің нысаны соғылған. Нысанымыз пайдалануға берілген және де бүткіл Түркістан қаласына қазір 11 нысандар бойынша сол 2004 жылдан бастап былтырғы биыл 2023 жылға дейін осы құрылыс монтаждау жұмыстарын жүргізіп қазақстанда Түркістан қаласы толық анау неге газға пайдалануға мүмкіншіліктер бар. Бірақ айтып кету керек, енді кезінде жоба істелген кезде кейбір абоненттер уақытылы андай нелер госактар анау құжаттар рәсімдеу істемеген екен. Біздің Түркістан қаласында қазір біздің есебіміз бойынша 380 адамның абоненттің қазір әлі газға неде тартылмаған. Қазіргі таңда сол жоба әзірленді, қазір анау неге экспертизаға беруге құжаттар толтырып қазір берілу кезінде ана неге мемлекеттік сараптамаға. Ол мемлекеттік сараптамаға шыққаннан кейін биыл сол Түркістан қаласы толық 380 абонентпен қосып сол бәріне газ қосуға мүмкіншілігі болады. Бұл жерде қалалықтардың кейбір мәселелерді түсінбей қалып отырғаны, бүкіл бастаудан аяқталып оны түгел қосуға дейін сіздер жауап береді деп жатыр. Ал бірақ оған қазір әртүрлі кәсіпкерлерге Қазтранс аймақтың мынау тапсырыс беріп жатқан компанияларына кіріп отыр ғой. Сондықтан олардың үйлеріне қалай қосылады? Егер жаңа құжаттар дұрыс болмаса олар не істеу керек? Енді нақты қазірден бастап түсіндіру жұмыстарды жүргіздік. Негізінде мемлекеттің несі өзінің міндеті сол көшеде үйдің жанында тұрған шерпіға дейін газ апару. Ал ары қарай неден шерпадан үйге дейін ол уже ол тұрғындардың өздерінің міндеттері. Себеп анай неге коммуналдық қызмет беру деген заңда да көрсетіп ережеде көрсетілген анау граница раздела деген нәрсе болады. Ол анау мемлекет анау неге шерпіден апарады, ары қарай тұрғындар өз есебінен үйге дейін апару. Қай компанияға болса да қай компания болса да емес, одан бір Түркістан қаласы бойынша бір 15 шақты компания бар. Негізі ол свободный рынок дейді да, ол бір анау ол мекемелердің өздері бір келісімшарт негізінде жасалады. Олар енді көрсеткен өздерінің бағалары болады, сол бағалар келісетін болса сол кезде оны кіргізу керек. Ал енді Қазтрансгаз мекемесі үйдің құжаттар толық болу керек, себебі оған бір дербес шот ашқаннан кейін ертеңгі сол дәлелдеу керек, именно сол азамат сол жақта тұрады. Негізінде оған мемлекеттік госактісі керек, мемлекеттік актісі керек және де сол үйдің төлқұжаттары керек, техникалық паспорттар керек.
Сол негизде бар кужаттар дайын болатын болса, Казтрансгаз мекемеси аны дербеш шот ашып, аны заңды түрде газ берүүгө дайын. Ал энди мына сиздер газ жөндөгү өздөрүңүз миндеттемелериңиз толук орундаган экенсиздер, ул куттуу болсун. Ал энди экинчи бир маселе кеше гана болгон үлкен мына борон салдарынан көп нерселерди кайта карауды не кылып атыр го? Мажбурлап атыр го? Согон байланышта сиздер анау сол кезде 3 күнгө дейин жарык болмой калды. Мына ресми эмес акпарат куралдарынын айтууна караганда калада жүздөгөн трансформатор жетпейт дейді. Осы трансформатор мәселесін іргемізді кент отыр. Содан қалай ала алмаймыз? Содан біз неге қоса алмаймыз? Енді қазір айтып кету керек. Бізде 22-24 қаңтар күндері қатты дау болған себептерінен бізде Түркістан қаласында 80% электр жарық өшкен бәрімізге мәлім болды. Қазіргі таңда енді оның болдырмау себептерден үшін қала әкімінің қолдауымен Түркістан қаласына біз қазір қосымша 10 трансформатор алдық. Және де 90 трансформаторға аны өзінің керекті құрал саймандарды, оның ішінде автомат, негізі трансформаторда көп істер шығатыр, анау нелер автоматтар болады, рубильниктер болады, және де андай анау қосымша қосылатын өзінің анау сымдар, трансформатор ішінде керек сымдар болады. Сол себептерді қазір сол қала әкімінің тапсырмасына сәйкес оны қазіргі таңда оны сатып алып, анау как айтқанда неприкосновенный запас деп алып қойдық өзімізге. Керек кезде қазіргі таңда өзінде үш трансформатор уже бір ауыстырдық. Сол ескі деп анау кімдермен осы жа транзит акционер қоғамының мекемесінің мамандарымен бірлесіп анықтау жасап қазіргі таңда үш трансформатор ауыстырылды. Біреу анау неде айтқан хлоп завод мекемесінде, біреу кеше МПС деген анау неміз бар, МПС деген елді мекеніміз бар, тұрғын алабы. Екі үшінші Казбек би көшесінің бойында 5-ші маршрут бойынша 5 маршруттың жолында тағы бір трансформатор ауыстырылды Қазақстанда. Енді ол қазіргі істен шыққан трансформаторды жарамайды деген трансформаторды ретімен ауыстыруға біз қазір дайынбыз. Қазіргі таңда бізде сол 8 трансформаторымыз қазіргі күнде неде қоймамызда тұр, және де нелер тұр. Енді тағы бір айтып кету керек. Бізде биыл республиканың бюджеттен 3 нысан бойынша қаржы бөлінген. Ол жұмыстар қазір наурыз айында қазір басталады. Және де осы жылда тұрады. Енді айтып кету керек. Бірінші нысанымыз мынау бізді хлоп завод мекемесі, анау Жангелдин көшесінің бойында орналасқан тұрғын алаптағы үйлер бойынша қазіргі таңда құрылыс монтаждау жұмыстары наурыз айында басталып, құда қаласа сол осы жылдың аяғына дейін сол толық трансформатор мен электр желі бәрі ауысады. Екінші нысанымыз бірінші Ястық Шавгар, және де МКТУ-дың аумағында Ястық Шавгар деген елді мекенде тағы бір конкурс, тағы бір мердігер анықталып, республика бюджеттен қаржы бөлінді. Қазақстанда олда наурыз айында бастап сол жұмыстар жүреді. Үшінші нысанымыз орталық көшелерде қазір андай нені кабельдік линияларды, кабельдік желілерді анау не жердің астынан жүргізу деген үшінші нысан тағы да неден шықты. Сол қазақстанда осы жұмыстар аяқталғаннан кейін осы аумақтар бойынша бізде электр жарықтың проблема болмайды. Қазір енді халықтың ең бір қатты ашуланып айтып отқан нәрсесінің біреуі, олар біз резко оңтүстік жарыққа тұрақты түрде ненің алған ақшалар қаржының барлығын тұтынған неміздің электр жарығына, соның барлығын төлеп отырамыз тұрақты. Бірақ неге сапасы жоқ, неге сығырайған шаммен әлі күнге дейін отырамыз деп айтып отыр. Осы мәселеде сіздерге қатысты ма? Осы мәселе бізге қатысты болғанда енді мына айтып кету керек. Түркістан қаласында 2007 жылдан бастап мемлекет қаржы бөлініп
қазір 319 трансформатор сол кезден бастап қойылған. Енді ол қазір трансформатор және электр жүйелер қазір ЖКХ-ның балансында. Бірақ біз өзі өзімізде ондай мекеме, оны күтіп ұстады мекеме болғаннан кейін біздің қазір таңда сол нысандардың құжаттарын әзірлеп, сол құжат транзитке беру, теңгерме беру деген мәселе қазір жұмыс атқарылуда. Қазіргі таңда уже 8 нысан бойынша құжаттарды толық әзірлеп, сол құжат транзит мекемесіне қазір беру жұмыстары. Оған ол мекеме бергеннен кейін, соған ол өзінің теңгерімінде болғаннан кейін, олар уже ары қарай оған күтіп-ұстау жұмыстарын жүргізеді. Қазіргі кезде сол оңтүстік жарық транзит қаладағы бірден бір монополист болып отыр ма? Оны неге бәсекелесі ортаға шығармас па? Бәсекелесі ортаға шығаруда болады. Қазіргі таңда сонда анау қай мекемеде өзінің нәпір несінде лицензиясы бар мекемеде қазір ол мәселе тоже қаралуда. Ал енді жаңағы бірінші мәселе осы қасымызда іргемізде тұрған Кентаудан неге біз трансформаторды тікелей өзіміз меморандум жасасу арқылы ма солай неге алмаймыз? Жоқ, енді былай айту керек. Енді трансформатордың өзін ауыстырған нәрсесі толық ол мәселе шешпейді. Себеп трансформаторға келетін жүйе нашар. Ол мынандай тасымалдау жүйесі нашар. Жоқ, енді мынандай, енді ол мына біздің Түркістан қаласында біраз анау трансформаторлар бар. Ол кезінде халық тұрғындар бірінші қоныстанған кезде өз есебінен соққан нәрсесі бар. Енді ашық айтып кету керек, мынау бізді Диметров көшесі бойында, даже мынау кімнің біздің хлопзавод қазір жұмыс жүргізіп жатыр. Ол жерде кезде тұрғындар өз есебінен сатып алған нәрсесі, дүниесі. Ана қоныстанған кезде бәрі білесіз, сол частный трансформатор, жеке трансформатор деп аталады. Бірақ оны тартқан кезде енді анау неге қайып анау жүйелер, электр жүйелер, ол андай не емес, қазір заманға сай емес, андай кабельдік емес, андай анау ашық немен проводпен тартқан. Екінші мәселе бағаналар андай бетондық емес, ескі ағаш. Сол себептен сіз трансформатор қанша ауыстырсаңыз, ертең жүйені ауыстырмағаннан кейін ол эффект бермейді. А так сол алдын ала осындай мәселені болдырмау үшін қала әкімі тапсырмасына сәйкес қазір 10 трансформатор алынды. Қазіргі таңда біз анау зерттеу жасаған кезде мынау жұмыстар ауыстырылған кезде қала әкімі тағы да бір 20 шақты трансформатор кеше мәслихат, қалалық мәслихат депутаттар онда алуға ұсыныс берді. Дұрыс, ол нәпір қазір біз оны мынау жұмыстары біткеннен кейін тағы да керек болса тағы да алуға дайынбыз. Онда мына электр желілері инфрақұрылымын жаңарту жөнінде қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр онда? Жаңағы ескі бағаналарды ауыстыру. Нысан бойынша қаржы бөлінді. Наурыз айынан басталып, осы жылдың аяғына дейін бітеді. Ол бірінші Жангелді көшесінің бойында, екінші Ясы Шалғар бір ана бұл бөліктері кезінде қалып кеткенде. Және де МКТУ-ның аумағы. Сол жерде анау бізде сол жердегі желілер мен бірлесе трансформатор ауыстырылады. Қазір енді осы біздің студиямыздың осы материалды бағдарламаны пайдаланып отырып халыққа не айтар едіңіз? Қандай түсінік жұмысын талдап айтар едіңіз? Халыққа енді қазір біріншіден мен айтайын деп едім. Анау газды қосу жұмыстарды, негізі абонентті жұмыстарды негізі заңға сәйкес істеу керек. Себебі ол біріншіден ол Қазтрансгаз аймақтың несінде учетында болады. Олар енді абоненттік счет ашқаннан кейін, абоненттік дербес счет ашқаннан кейін ол уже уақытылы төлемі болады. Және де мынандай заңға сәйкес сапасында қамтамасыз етеді. Және де ол енді анау мамандырылған мекеме болғаннан кейін барып ол қалай қосқан, қай жерде кемшіліктер бар, ертең ол газ қауіпті нәрсе екен деп оны ескере отырып оны ешқашан ұмытпау керек. Газды табиғи газ қауіпті нәрсе, ол бір мәселе. Екінші мәселе біздегі анау қазіргі таңда құрылыс монтаждау жұмыстар свет электрожарық бойынша жүргізген кезде сол кезде анау пока енді әр ремонт бастап құрылыс жүрген кезде кішкене анау конечно не болады, қолайсыздықтар туғызады дейсіз. Да, кемшіліктер болады, кейбірде қолайсыздықтар туғызады. Соң кішкене оң көзбен қарап пока шыдай тұру керек деп. Жақсы, әңгімеңізге рахмет.